sizlerin nazarlarınızda süt bezi palpasyonu manipülasyonu gözetip oturmun. Bastapkıda süt bezi palpasyonu jılı, jarık, естественный свет жалайтын бөлмеде болу керек. Науқастың не мақсатпен келгендігін, бірінші рет пе, немесе қайталап келіп жатқандығын ба, одан кейін жалпы қарым-қатынас жасап болғаннан кейін, жақсы қарым-қатынас жасап болғаннан кейін, сүт безін пальпациялауға рұқсатын аламыз. Жалпы пальпацияны бастамас бұрын, дәрігер қолдарын науқастың көзінде жақсылап жуып, стерильді перчатка кигеннен кейін пальпацияны жүргізуді бастаймыз. Жалпы пальпация екі бағытта. Поверхностный пальпация, бетке пальпация және терең пальпациялау бетке бөлінеді. Онда науқастың тұрған қалпында екі қолын дойтулуысы дейді ғой, жаңағы денесінің бойына қойып пальпацияны бастайды. Так, бұғана үсті деңгейінен бастап, барлығын поверхностты былайша басып шығу керек. Бірінші поверхностный пальпация, да? Барлығы. Одан кейін терең пальпация. Терең пальпацияда саусақтарда барлығы төрт саусақ қатысады, бас бармақ қатыспайды пальпацияға. Онда терең пальпация жасалынады. Басу арқылы барлығын қабырғаға дейін жеткізіп, одан кейін сол арқылы пальпацияны жүргізу керек. Сүт безінің барлығы. Қай жерде қандай түйіндер бар екендігін сипаттама беріледі. Одан кейінгі положение тұрғыз пальпациясы болған кейін осы процедураны горизонтальный положение науқас жатқызғаннан кейін де қайталап жүргізу керек болады. Осы пальпацияның барлығын ол жаңағы ісіктің қатерлі қатерсіз екеніне аздап дифференциация жасауға мүмкіншілік береді. Енді жалпы тәртіп бойынша сол сүт безі оң қолмен, оң сүт безі сол қолмен жасалыну керек. Бірақ көп жағдайда дәрігерлер қайсы қолы саусақтай сезім тұр, сонымен жасай берсе ол қателік болып есептелмейді. Кейде сүт безіне назар аударғанда ол оның үлкендігіне, асимметриясына, сосоктарына, терідегі өзгерістеріне назар аударуымыз керек. Одан кейін пальпация жасаған кезде бастама қатыспайды. Екі негізгі пальпация жасау тәртібі бар. Ол спираль тәсілі және квадрат тәсілі. Бұл жерде мақсат неліктен, не үшін жасалынған? Онда мынау пальпация жасалынбаған аймақ қалып қоймас үшін жасалынған. Сондықтан барлық бірінші шаршы тәсілінде, квадрат тәсілінде кеуде клеткасын условно өзіміз әртүрлі шаршыға бөліп аламыз. Сол жерден барлығын әр шаршыны жеке-жеке мынандай пальпация жасап шығамыз. Ешқандай жаңағы кеуде клеткасының қалмас үшін. Ал спираль тәсілінде де сол сияқты екі жақтан да. Значит, бұған үстінен бастап спираль тәрізді қолтық астын барлығын алып келіп, әр спираль жасаған сайын сүт безінің емізігіне жақындай береміз. Ең соңында емізік аймағына дейін пальпация жасалынып шығады. Пальпацияны бітіре алдында науқастың әртүрлі положение жаңағы қолын желкесіне қоюын немесе беліне қысып тұруын попросить етуімізге болады. Онда ісіктің қаншалықты сүт безіне жабысқандығы, мына жағында мускулус пектораліс майорға қаншалықты жабысқандығын білуге болады. Сүт безі сөмбірге қозғалғандығына байланысты. Одан кейін жалпы пальпацияның соңында біз емізікшеге назар аударуымыз керек. Емізікше аймағында, ареоланың аймағынан бастап терең пальпация жасап барлығын и емізік ұшына дейін алып келеміз дағыны и соңында пальпацияның соңында екі емізікті де екі саусақпен бас және сұқ саусақпен ұшынан жайлап ысып бөлінуге назар аударуымыз керек. Сонымен пальпацияңыз бітеді.